Султан, чай будешь? Кейін ішеміз, сабаққа дейін алайық одан да. Ладно, пошли. Сурет дәптеріңді әкелші, сурет саламыз. Ой. Принеси свою тетрадь для рисования. А, сейчас. Бұл қазақша сурет дәптері. Сурет дәптері. Тетрадь для рисования, сурет дәптері. Сурет дәптері. Иә, сурет дәптері. Сурет дәптері. Қарындашың ұшы жоқ қой. Сенде ұштағыш бар ма? Что? У тебя есть точилка? А точилка? Вот, возьми. Точилка, қазақша ұштағыш. Ұштағыш. Ұштағыш, точилка. Точилка, ұштағыш. Точилка, ұштағыш. Ұштағыш. Мен үйдің суретін салғым келіп тұр, маған сызғыш берші. Дай мне линейку. А, сейчас. Вот. Линейка, бұл қазақша сызғыш. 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 Ой, мына жер қатай болып кетті. Өшіргіш бар ма сенде? Это что? Дай мне ластик. А, ластик? Я. Сейчас. Смотри. Өшіргіш, орысша ластик. Өшіргіш. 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 Ал енді үйдің шатырын сен сал. Иә? Шатыр, бұл крыша. А, крыша. Иә. Шатыр. Крыша, қазақша шатыр. Вот я разложу. О, жарайсың. Енді сурет дәптеріңді сөмкеңе салып қой. Где твоя сумка? Вот здесь вот. Иә. Сумка қазақша сөмке болады. Сөмке. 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 Ал енді бүгінгі үйренген барлық сөздерді қайталап шығайық, иә? Иә. Тетрадь для рисования. Сурет дәптер. Точилка. Ұштағыш. Жарайсың. Ластик. Өшіргіш. Иә, өшіргіш. Линейка. Сызғыш. Сумка. Сөмке. Ай, жарайсың. Барлық сөзді жаттап алыпсың ғой. Енді шайыңды әкеле берші. Біраз шай ішіп алайық. Чай хочешь? Иә. Давай сейчас.